L'an 425, nord de l'Italie, Attila et Sius avec leur escorte observent le mouvement de l'armée d'Aspar. Attila, il s'approche. Sius, oui, je vois Agala Placidia et le général Aspar. Les assassins de mon ami Jean, comme je voudrais écraser leur armée par une charge de la cavalerie une. Attila, attendons leur proposition car nous avons accepté les négociations. Attila, à sa suite, rejoignez vos détachements. Soyez prêts à l'attaque en cas de perfidie des Romains. Attila et Sius restent seuls. Bientôt arrive Gala Placidia et Aspar. Placidia. Je vous salue Attila, prince des Huns, général Sius. Attila, je vous salue princesse Placidia, général Aspar, Placidia, Attila. Vous avez quitté l'Italie après vos études il y a déjà plus de 10 ans. Je suis contente de vous revoir aujourd'hui à la tête d'une si formidable armée avec Sius, ami depuis votre jeunesse. Attila, mon armée a été invitée en Italie par l'empereur Jean que vous avez capturé et tué il y a 3 jours. Il était l'empereur légitime proclamé par le Sénat. Placidia. Dieu m'a aidé à gagner la guerre civile contre Jean. Mon fils Valentinien vient d'être proclamé empereur romain d'Occident comme successeur de l'empereur Honorius, mon frère défunt. Sius. Votre fils n'a que 5 ans. Aspar, Gala Placidia est proclamée régente d'Occident jusqu'à la majorité du nouvel empereur. Placidia. J'admets que Jean et mon fils avaient la même légitimité de revendiquer le titre d'empereur d'Occident. C'est pourquoi je ne considère pas Sius comme un criminel d'État et que je lui propose de devenir gouverneur de la Gaule en échange de l'évacuation de l'armée une de l'Italie. Attila. Vous ne pouvez pas agir autrement. Je ne vous permettrai jamais de malmener mon ami Sius. Je peux même écraser maintenant votre armée et faire proclamer Sius empereur romain. Placidia. Sius n'a aucun droit légitime pour devenir empereur. Je sais que vous respectez nos lois. Pourquoi déclencher une grande guerre entre les Huns et les 2 empires romains? Je vous propose de garder des relations pacifiques. Nous vous versons tout de suite la rémunération promise à vos guerriers par Jean. Sur un signe de Placidia. Les guerriers apportent et posent devant Attila un grand coffre rempli d'or et de pierres précieuses. Attila. Je suis d'accord de maintenir les relations pacifiques si Sius accepte votre proposition. Sius. Je veux bien être le gouverneur de la Gaule à la condition de conserver ma garde une et la liberté de recrutement des mercenaires pour la protection de la Gaule et le maintien de l'ordre. L'armée d'Aspar doit rentrer à Constantinople aussitôt après le départ de l'Italie de l'armée une. Placidia, j'accepte vos conditions. Attila және генерал Аэциге сәлем бердік. Қайырлы күн, Василий ханшайым. 10 жылдан аса бұрын оқуыңызды аяқтап, Италиядан кеткен едіңіз. Бүгін өзіңізді даңқты әскеріңіздің қолбасшысы ретінде және жас кезіңізден бергі досыңыз Аэцимен бірге көргеніме тағы да қуаныштым. Менің әскерімді Италияға сіз осыдан 3 күн бұрын тұтқынға алып өлтірген император Жан шақырды. Менің білуімше, ол сенат жариялаған заңды император болады. Рас. Жан екеуміздің дауымызды жаратқаның өзі шешті. Азамат соғысында мен жеңдім. Кеше менің ұлым, марқұм ағам, император Гонориустың мұрагері ретінде Батыс Рим империясының жаңа император болып жарияланды. Сіздің ұлыңыз 5 жасқа енді ғана толмақ пе? Император кәмелет жасқа толғанша
Галла Пласидия батыстың регеншасы болып жарияланады. Мен жанның және ұлымның таққа құқықтары бірдей екенін мойындаймын. Сондықтан да генерал Аэциді мемлекеттік қылмыскер деп санамаймын. Және оған Галия губернаторының қызметін ұсынамын. Есесіне, оның армиясы Италиядан кетуі тиіс. Ал меніңше, сізде тығырықтан шығудың басқа еш амалы болмай тұр. Мен досым Аэциді сізге жәбірге бере алмаймын. Тіпті қаласам, мына әскеріңіздің тас талқанын шығарып, оны Рим императорының тағына отырғызам. Аэци Рим тағына ешбір заңды құқығы жоқ. Мен сіздің заңға қайшы әрекеттерге бармайтыныңызды білемін. Ондар мен Римнің екі империясының арасында үлкен соғыс өртін тұтатуды не қажет бар? Мен ізгі көршілік қарым-қатынасты сақтауды ұсынамын. Сізге және жауынгерлеріңізге жан уәде еткен сыйлықтарды алып келдім. Егер Аэци сіздің тағайындауыңызды қабыл алса, Мен Галия губернаторы лауазымына мына шарттарым орындалса ғана келсем. Біріншіден, қон жасағым өзімде сақталу керек. Галияны қорғап ондағы тәртіпті орнату үшін қондарды еркін жалдай алатын болу керек. Және қондар үйлеріне оралысымен генерал Аспардың әскері Константинопольға кетуі тиіс. Қойған шарттарыңызға келсем. уәде осы болсын.